Басты экономикалық трендтер, еліміздің тұтынушылардың мүдделері және ақшаларыңызды үнемдеу жолдары халықтық экономика ақпараттық бағдарламасында. Армысыздар. Жер бетінен банан жойылып кетуі мүмкін бе? Ескі құсқыдан ақша табуға бола ма? Сағат жөндеуден ақша үнемдеу қажет пе? Қазақстан мен әлем экономикасындағы ең қызғылықты оқиғалар туралы қысқаша. Қарусызданайық. Қазақстанның ішкі істер министрлігі осы жылдың сәуір айының ортасынан бастап, жұрт қолында заңсыз сақталып отырған қаруды сатып алу іс-шарасы туралы жария етті. Мемлекет бұл мақсатқа 320 миллионнан астам теңге бөліп отыр. Қару-жарақтары мен тапаншаларын өз еркімен тапсырушылар әкімшілік немесе қылмыстық жазадан құтылатынын сөз орая келгенде айта кетейік. Ел азаматтарының мүддесіне қатысты бұдан басқа ақпаратпен алдағы минуттарда таныса аласыздар. Қазақстандықтардың саны 17 миллионнан асты. Осындай мәліметті елдің статистика агенттігі жариялап отыр. Мемлекеттік органның мәліметінше, биылғы жылдың қаңтар және ақпан айларында ел халқының саны шамамен 65 мың адамға артты. Осы кезең ішінде өлім көрсеткіші 9%-ға төмендеді. Бұған қоса, қыстың соңғы 2 айында 20 мыңнан астам жұп некеге тұрған. Банан шынымен де тапшылыққа айналама. Бұған Біріккен ұлттар ұйымы алаңдап отыр. Оған Азия, Африка мен таяу шығысты жаулап алған Панама індеті себеп. Ауа арқылы таралатын саңырауқұлақ жемісті жойып жібереді. Одан ең көп зардап шеккені әлемге танымал Кавендиш сұрпа. Банан экспорттаушы компаниялар бұдан қаржылық дағдарысқа ұшыраса, фирма қызметкерлері жұмыссыздыққа душар болмақ. Бұл нарыққа қатысты бүгінгі ең қызғылықты шұғыл жаңалықтар болатын. Келесі кезекте өз құқығы мен мүддесін қорғаушылар қауымына арналған тұтынушы және заң айдары. Той мерекеге не жетсін? Бірақ той иесіне тарту таралғы іздеу кезінде қателесу оңай. Ал сый сияпатқа ақшасыну кейде қисынға жатпайды. Дәл осындай жағдайларға арналған сыйлық сертификаттар бар. Көрсетілген сомаға қандай зат алуды адамның өзі шешетіндіктен ыңғайсыз жағдайда қалмайсың. Бірақ осындай сыйлық кейде нағыз бас ауруына айналып жатады. Сыйлық сертификаты дегеніміз бұл көбінесе карточка. Ол түрлі дүкендерде белгілі бір сомаға тауар сатып алуға мүмкіндік береді. Көшірмелеуден қорғалады. Дегенмен, қызметті пайдалану шартын міндетті түрде нақтылап алыңыз. Біріншіден, сертификаттардың барлығының дерлік жарамдылық мерзімі белгіленеді. Кейбір дүкенде ол 1 ай, ал басқаларында 1 жылға дейін. Заң шығарушылық тұрғысынан сыйлық сертификаты деген не екендігі туралы заңгерлердің пікірі бір жерден тоғыспай отыр. Ол Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 129-ші бабында айтылған бағалы қағаздар сипаттамасына сәйкес келмейді. Өйткені ол облигацияға да, акцияға да жатпайды. Бұған қоса сыйлық сертификаттарын борыштық құжаттарға да жатқызуға болмайды. Сол себепті де өз құқығын қорғау тұрғысынан тұтынушыларда сұрақ жиі туындауда. Это обычный. Бұл сатушы мен сатып алушы арасындағы қарапайым мәмілеге жатады. Сатып алушы құнын төлейді, ал сатушы тауарды сертификатта көрсетілген мерзімде уақытын шегере отырып жеткізеді. Тиісінше, сыйлық сертификатының жарамдылық мерзімі өткеннен кейін сатып алушы, яғни тұтынушы өз ақшасын да, уәде етілген тауарды да ала алмайды. Ал бұл тура заң бұзушылық. Дүкенге сізге қажетті өнімнің болмауына байланысты сертификатты пайдалана алмау жағдайы туындап жатады. Бұл әкімшіліктің кінәсі. Ондай жағдайда тауар сататын орынның басшылығына батыл хабарласып, ақшаны қайтарып беруді талап етіңіз. Заңгерлер шағым жазуға кеңес береді. Ал қағазды қабылдап алған қызметкер оны алғандығын жазбаша түрде растауға тиіс. Егер осындай жағдайда да ақшаңызды қайтарудан бас тартылса, онда тура сотқа тартыңыз. ТМД елдерінде сыйлық сертификаттары салыстырмалы түрде таяуда ғана пайда болса, батыста оны сатып алу тетіктері әлде қашан жолға қойылған. Айталық, ақш дүкендерінде сыйлыққа берілген карточканы тіпті бірнеше жылдан кейінде кәдеге жаратуға болады. Ал жұмсалмаған ақша міндетті түрде қайтарылады. Тұтынушылық мүддеңізді халықтық экономика бағдарламасымен бірге қорғаңыз. Кейде үй жинап жүріп, қажетсіз заттардың көптігіне таңданасын. Мәселенің түбегейлі шешімі ескі құсқы заттарды қоқыс ыдысына лақтыру екені белгілі. Бірақ дүниенің қадірін білетін жандар мұндай басы артық заттан пайдалы түрде арылуға кеңес береді. Айталық, қайта сату. Оны газетке хабарландыру беру немесе форум арқылы өз бетінше іске асыруға болады. Кейбіреулер заттарды комиссиялық дүкенге апарып беруді артық санайды. Ендігі кезекте осындай шешімнің пайдасы мен зияны туралы айтып береміз.
Комиссионка атауымен танымал дүкендер қолданыста болған заттарды қабылдайды. Сатушылар өткізген үшін белгілі бір пайыз алады. Сондай-ақ олар киім-кешектен бастап кітаптар мен техникаға дейін заттардың барлығын қабылдайды. Қызметкерлер ұсынылған тауарды қарап шығып, бағасын айтады. Егер сіз оған келіссеңіз, зат 20 күннен бірнеше айға дейінгі белгілі бір уақытқа дүкенде қалады. Бағасы шығарылған жылына, техникалық сипаттамаларына байланысты. Зат көне болған сайын оның бағасы да төмендей түседі. Кейбір заттар түкке тұрғысыз бағаға сатылады. Халықтан техниканы алғаннан кейін, оған диагностика жасау арқылы түпкілікті сатып алу бағасына тоқталамыз. Бұдан кейін айталық жат қосамыз, немесе кейбір алдын алу іс-шараларын жүргіземіз. Соған сәйкес заттың құны да сәл артады. Комиссиялық дүкендер қоятын талаптар олардың кемшілігіне айналып отыр. Мысалы, егер көрсетілген мерзімде затқа ие табылмаса, оның бағасы төмендетіледі, немесе сіз оны өткізетін басқа жерде іздеуіңіз қажет. Бұған өз бетінше сату балама болмақ. Бұл жерде сізге газеттер мен интернеттегі жеке хабарламалар қызмет етеді. Оның пайдасы айқын. Сіз делдалдарға ақша төлемейсіз. Я решил выставить свой ноутбук. Интернет арқылы өз ноутбугымды сатуға шешім қабылдап, тегін сайтқа сатуға шығардым. Бұдан кейін телефон қоңырауы көбейіп, жұмысыма кедергі келтірді. Олардың бәріне бірдей жауап беруге уақыт жетпеді. Бұған қоса, техниканы көруге келген адамдар көбейді. Дегенмен, оның бәрі нәтиже бермеді. Адамдар көріп қайтумен ғана шектелген. Осылайша клиент тапқанша біраз уақыт өтті. Бірақ сауда-саттық ақырында пайдалы болды. Ниет болған жағдайда комиссиялық дүкенмен шарт жасасуға болады. Бірақ ескі құсқы көйлек немесе өткен ғасырдағы ноутбук сатқыңыз келсе, бұл күлкілі жағдай екені айқын. Бірақ кейде комиссиялық дүкенге көне бағалы бұйым немесе өнер туындысын беріп жатады. Мұндай жағдайда клиент белгілі бір кепілдіктен үміттенуге құқылы. Кәсіпкерлердің біраз бөлігі комиссиялық дүкен ашуды тиімді кәсіп деп санайды. Ондай дүкенде дағдарыс кезінде клиент көбейеді. Өтпеген тауардан болып ақшаңнан да айырылмайсың. Затты есіне қашан болмасын қайтара аласың. Бұдан әрі бағдарламада экономикалық көрсеткіштер айдары. ТМД аясындағы қандай елдердің жұмыс берушілері интернет арқылы қызметкерлерді жиі іздейтін болды. Шекаралар жойылды. Бүгінгі жұмыс берушілер қызметкерлерді интернеттен жиіздейтін болады. Мұны статистика дәлелдеп отыр. Әзірбайжанда осындай сұратулар саны 2014 жылдың алғашқы 3 айында шамамен 30%-ға өскен. Ресейде 25%-ға жуық. Қазақстанда бұл рейтингте 3-ші орынға тұрақтады. Онлайнда бос жұмыс орындарының саны шамамен 20%-ға өсті. Беларусьте 3%. Ал украиндық компаниялар лауазымнан үміткерлерді желден іздеуге онша ынтызар емес. Мұндағы көрсеткіш небәрі 1%. Ал енді үнемдеудің жолдары атты ең тиімді айдарға кезек беріледі. Затқа аз ақшаның көмегімен қалай қайта жан бітіруге болады? Уақыт алтынға бағаланады. Жақсы сағаттың да бағасы аспанда. Жаңасын сатып алудың орнына оларды жөндеу артық деп саналатыны содан. Әсіресе сирек кездесетін және ескерткіш бұйым болса тіптен қымбат. Дұрыс шеберхананы қалай таңдау керек? Және заттың өзінен гөрі оны жөндеу қандай жағдайда қымбатқа түседі? Кез келген зат секілді сағаттың механизмде күтімді қажет етеді. Оның бұзылуына жиі алып келетін себептер майының кеуіп қалуы және ластану болмақ. Сағаттың қайта тықылдауы үшін оны бөлшектеп, ішін тазартып қайта майлайды. Теория жүзінде мұны адамның өзі де істей алады. Бірақ шеберге жүгінуден артығы жоқ. Өйткені мұндай шаруа асқан ептілікті талап етеді. Ал интернеттен алған нұсқаулық жеткіліксіз. Мамандардың кеңесіне жүгінсек, сағатты микротолқынды пештің, компьютердің және стерео жүйелердің үстінде қалдыруға болмайды. Магнитті өріс дәлме-дәл механизмді істен шығарады. Ал сағатты дұрыс жүрмесе, бұл оның кез келген механизм немесе көлік секілді профилактиканы талап ете бастағаны. Ал оңай жөнделетін ақауға кварц сағаттардың батареясын ауыстыру жатады. Бұл қызметтің құны батареяның түріне және өндірушіге байланысты. Орта жоғын 500 теңгеден 5000 теңгеге дейін жетеді. Теория жүзінде батареяны үйде де алмастыруға болады, бірақ іс жүзінде белгілі бір брендке жататын кейбір сағат модельдері сервистік қызмет көрсетуді талап етеді. Сағаттың артқы панелін асқан сақтықпен ашу, оның бөлшектерін бүлдіріп алмауға тырысу қажет. Олай болмағанда сағаттың дәлдігіне нұқсан келеді, немесе үлкен шығынға батыратын күрделі ақау туады. Сөз соңында тың жаңалық. Қазақстанның орталығы мен оңтүстігін жүрдек пойыз қатынасы жалғастыратын болды. Астана-Шымкент бағыты биыл жазда іске қосылғалы отыр. Жолаушылар арасында осы бағыт аса танымал. Пойыз құрамында стандартты орындарға қоса бизнес-классқа жататын бірнеше вагон және мейрамхана бар. Тасымалдаушы қазір билет бағасы мен пойыздың жүру уақытын анықтап жатыр.